Тарихи женгіз Елдос Сметов дзюдодан ел тарихында тұңғыш олимпиада чемпионы атанды. Ол 44 жылдан кейін күрес түрлер спорт бойынша алтын алған палуан. Олимпиада медальдарының толық кавалері. Ел мерейін үстеметкен Елдостың женгісі жолы туралы толығырақ Асылбек Тойбек тарқатады. Елі сенді, ері үміт тақтады. Тараздық тарлан татами төрінде аянбай тер төкті. Жауырына жер ескемеді. Үздіктердің тізесін бүкті. Олимп шыңына туымызды тікті. Ән нұранды қалықтатты. Ақтықсында французбен белдескенде Эммануэль Макронның да мысы басалмады. Керсінше қазақтың қайтпас қайсар рухты ел екенін кезекті мәрте дәлелдеді. Айбарлы алтын айдарлы ол үшін ұлт абыройы бәрінен биік тұрды. Ел президентіне берген уәдесін бұл жұтпай орындады. Тұла бойын бұлақ күш билеп, қарсыласын алып жықты. Сонымен Елдос Париж олимпиадасының чемпионы, құрметті көрермендер, Париж олимпиадасын бағындырды. Париж олимпиадасына 60 келі салмақ дәрежесінде 3 бірдей спортшыға жолдама берілді. Бірақ ереже бойынша тек бір ғана дзюдошы қатысуы тиіс. Сол сәтте Елдосқа сенімсіздік танытқандар табылды. Дегенмен ел үмітін арқалап Елдос кетті және сол сенімге селкеу түсірмеді. Осы жерге сондай үмітті арқалап келгеннен кейін маған шыны керек өте ауыр болды бұл жердегі жарыс. Уақыт бітті. Бітті мен үшін. Алтынды сезіндім, я алтын алғанды, бірақ бір түсім сияқты, бір көз алдында бір тарих өтіп атты шыны керек. Я, бұл тарихи сәт. 44 жылдан кейін Жақсылық Үшкемпіровтің жарқын жеңісін қайталады. Алтын оңайлықпен келген жоқ, ұмтылды. Еңбектенді, түбі ерледі, ел намысын биік қойды. Абайша айтқанда, ақыл қайрат жүректі тең ұстап, қатарынан 3 бірдей олимпиадаға қатысты. Рио-де-Жанейрода жеңіске бір қадам жетпей қалды. Токиода құла бұйырды, Елдостың еншісінде Азия әлем чемпионы атақтары және бар. Мега жұлдыз оған қоса бәрі қалып басқанда, Елдостың келбетіне бәрі қалып басқан. Адамгершілігі, рухы, тегі, одан кейін еңбекқорлығы, одан кейін өз-өзіне сенімдігі. Енді 32 жастағы адам топ жарып алтын медаль олимпиада ойындарын алып отқан осын бәрі себеп деп ойлаймын. Елдос спортқа көлденеңнен келген жоқ. Бала жасынан боз кілемге шықты. 6 жасында алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Боз бала шағында ұлттық құрамаға қосылып сайыстардан құр қайтпады. Қандай жарысқа бармасын ата-анасы қолдап отырды. Бірақ бұл жолғы жеңісінің жөні бөлек, қуанышы тым ерек. Елімізге мінекей көптен күткен алтын медаліміз келді. Париж төрінде Елдос баламыз, халқының баласы, өзінің көптен күткен арманын орындап, мінекей алтыннан алқа тағып, жарысымызды жақсы жолмен бастады. Елімізде осындай Қазақстанды әлемге танытатын ұрпақтарымыз көбейе берсін. Осылайша Елдос Сметов Қазақстан тарихында дзюдодан олимпиада алтынын алды. Әрі бұл олимпиадада қоржынға алғаш қалтынды салды. Оған оңай жеңіле салатын қарсыластар түспеді. Бірінші белдесуінде Нидерланд спортшысы Торнике Тякадояны жеңсе, бірде 8 финалда украиналық Дилшот Халматовтан айласын асырды. Ал ширек финалда Токио олимпиадасының күміс жүлдегері және дзюдодан әлемдік рейтингте бірінші тұрған Янг Юнг Вейден басым түсті. Кейін жартылай финалда Испания спортшысы Франциско Гаригосты жеңді. Асылбек Тойбек, Рахат Мұқажанов, Жібек жолы.